Қымбатты оқушы, біз бүгін өзіңмен баяндауыш деп аталатын тұрлаулы мүшені өтеміз. Баяндауыш дегеніміз бастауыштың ісін, қимылын, жай күйін білдіріп, сөйлемді аяқтап, тиянақтап тұратын, сөйлем құрауға негіз болатын тұрлаулы мүше екен. Баяндауыштың бастауыштан бір өзгешелігі арнаулы сұрағы жоқ. Қандай сөз табынан болады, сол сөз табының сұрағына жауап береді. Мысал үшін, мен келдім. Келдім деген етістік еді ғой. Міне, етістік болғасын, не істедім деген сұраққа жауап береді. Бұл етістіктің сұрағы. Күн суытты, қайтты, суытты. Міне, бұл жерде де етістік болғандықтан етістіктің сұрағына жауап береді. Баяндауыш көп деген сөз табынан жасалады. Міне, етістіктен жасалады бірінші жолы. Екінші жолы, жақсы ісімен жақсы. Байқап отырсың ба? Баяндауыш барлық уақытта сөйлемнің соңында тұрады. Сөйтіп сөйлемді аяқтап тұрады екен. Міне, жақсы қандай? Бұл сын есімнен болып тұрған баяндауыш. Міне, бұл кезде сын есімнің сұрағына жауап береді екен. Баяндауыш зат есімнен болады. Бала артта қалған із. Байлық қолдағы мұз дейді. Ал міне, бала артта қалған із дегенде мінекей. Із, зат есім ғой. Кім не деген сұраққа жауап береді. Міне бұл кезде зат есімнің орнына жұмсалып, зат есімнен болған баяндауыш болып тұр екен бұл жерде. Ер кезегі 3. Немесе 5 жердегі бесім 25 десек, 3, 25 деген қанша деген сұраққа жауап беріп, сан есімнің сұрағына. Бұл жерде сан есімнен болған баяндауыш сан есім сұрағына жауап береді екен. Одан кейін, менің сүйікті ұстазым осы. Немесе ол, немесе бұл деп айтамыз. Міне бұл сілтеу есімдігі. Демек, есімдіктерден де болады екен. Есімдіктерден де баяндауыш жасалады. Мылтық тарс етті дейміз. Байқап отырсың ба? Мына жерде негізгі етістікпенен, еліктеу сөзбенен көмекші етістіктің тіркесу арқылы жасалады. Шаңқ етті, жалт етті, сылқ етті деген сияқты. Міне етті деген көмекші етістікте тарс, шаңқ, жалт, жұлт дегендердің барлығы да еліктеу сөз. Демек, еліктеу сөзбенен көмекші етістіктің тіркесуі арқылы да баяндауыш жасалады екен. Бұл жерде қайтты деген сұраққа жауап береді. Сыныпта 3 оқушы жоқ дейміз. Байқап отырсың ба? Бар, жоқ деген әр тарап сөздерден де баяндауыш жасалады. Мысалы, сыныпта 20 бала бар. Бұл жерде бар деген сөз. Ал мына жерде жоқ деген сөздің бәрі де бұл әр тарап сөздер. Міне, бұдан да баяндауыш жасалады екен. Одан кейін, мен елімнің ертеңімін. Байқап отырсың ба? Ертең деген сөз бұл мезгіл үстеуі. Бұл жүктеліп, бірінші жақта жүктеліп, сөйлемнің аяғында келіп, үстеуден де баяндауыш жасалып тұр екен. Демек, баяндауыштың негізгі қасиеттерін тағы есіңе сақтап кетейін. Баяндауыш бастауыштың ісін, қимылын, жай күйін білдіреді. Сөйлемді аяқтап, тиянақтап тұрады. Кез келген шақта, кез келген жақта тұрады. Одан кейін кез келген сөз таптарынан болады. Баяндауыштың арнайы сұрағы жоқ. Қай сөз табынан болса, сол сөз табының сұрағына жауап береді екен. Және кейде бастауыш болмаса да, баяндауыштың өзі ақ тұрып, сөйлемнің құрауына негіз болады екен. Мысал үшін, сабақтан кешігуге болмайды десек, кешігуге болмайды деген баяндауыш, бұл жерде бастауыш жоқ. Міне, осы баяндауыштың пенен сабақтан деген неден толықтауыш екеуі қосылып ақ сөйлем құрап тұр екен. Демек, баяндауыш дегеніміз тұрлаулы мүшекен сөйлем құрауға негіз болады екен. Енді, мен көп жерде қарап отырмын, келдім, суытты, жақсы, із, үш. Қарашы, бұл жердің бәрі де бір ғана сөзден құралып тұр. Демек, бір ғана сөзден құралса, баяндауыш бұл дара баяндауыш болады. Құрамына қарай дара баяндауыш деп айтамыз. Ал енді тарс етті десек, немесе мына жерде қолы тарлық десек, міне
кемінде 2 сөзден жасалса, бұл күрделі баяндауыш болады. Күрделі кімнен тарс етті, сылқ етті, сарт етті, немесе олар сабақты оқып отыр деген кезде, оқып отыр деген күрделі етістіктен де күрделі баяндауыш жасалып тұр екен. Ал енді мына жерде үйірлі мүше, үйірлі баяндауышты айтып кеткім келеді. Үйірлі мүшені мен сөйлем мүшелерін айтқан кезде түсіндірген болатынмын. Қиыны бұл дүниенің қолы тарлық. Байқап отырсың ба? Қолы тарлық. Мынау несі, мынау қандай деген сұраққа жеке-жеке қойғанда жауап береді ғой. Демек, бұл екеуі қосылып баяндауыш болып тұр. Үйірлі мүше деген әртүрлі сөз табынан жасалып, бірақ бір сұраққа жауап беріп тұрғандықтан бұны үйірлі баяндауыш дейміз. Демек, баяндауыш есіңде болсын, бастауыштың ісін, жай күйін, қимылын білдіріп, сөйлемді тиянақтап отыратын тұрлаулы мүше екен.